Шымкентте қоғамдық көліктердің қатысуымен кезекті жол апаты тіркелді. Бұл жолы екі автобус бірдей соғысып қалған. Келеңсіз жағдай Айна базарының жанында Жібек жолы көшесінің бойында орын алды. Мұнда Шымкент-Ақсукент бағытында қатынайтын үлкен автобус пен қала ішіндегі 44-ші бағытта жүретін шағын автобус соғысып қалған. Екі автобус та бір бағытта Көктем жақтан Айна базарының аялдамасына қарай келе жатады. Алда 44-ші бағыттағы автобус, оның соңында Ақсукенттің қоғамдық көлігі. Оқиғаның нақты қалай болғаны белгісіз, үлкен автобус шағын автобустың артынан келіп соққан. Екі жүргізуші де өздерінің әрекеттерін дұрыс санап отыр. Абырой болғанда адамдар зардап шеккен жоқ. Дегенмен екі көлікке аздаған материалды шығын келді. Қазір полиция қызметкерлері оқиғаның қалай болғанын анықтау үстінде. Айта кету керек, осы маңда көшеде қозғалысты бақылайтын камера да бар. Қазақстандағы әкімшілік құқық бұзушылық кодексіне біраз өзгерістер енгізілгені белгілі. Қазір осы өзгерістерді бұқараға түсіндіру жұмыстары әр жерде өтуде. Сондай іс-шаралардың бірін таяуда кәмелет жасына толмағандардың ісі жөніндегі мамандандырылған ауданаралық соттың басшылығы ұйымдастырды. Бұл дөңгелек үстелге прокуратура, полиция қызметкерлері, кәмелет жасына толмағандар жөніндегі инспекторлар, білім беру саласының мамандары мен қоғамдық ұйым және бақ өкілдері қатысты. Сот мамандары жиналғандарға әкімшілік кодекске енгізілген өзгерістерді түсіндіруде. Сонда жаңалықтардың бірі енді азаматтарға арыздану оңайға түспек. Азаматтар сергелдеңге салынып, көшеге шығып, арыздарды өз қолынан жазып, адвокат жалдап шығынданбай-ақ, өз үйінде отырып, электронды пошта арқылы арыздарын жолдайды. Сосын сот арыз сот өндірісіне қабылданғаннан кейін сол хатшылар SMS арқылы шақыртып, сот отырыстары өткізіп жатады. Соңғы уақытта тек қылмыстық істерді ғана емес, әкімшілік істерді қарастыратын соттардың да жұмысы көбейген. Мұның бір себебі халықтың құқықтық сауаты да артып отыр. Мысал ретінде сот мамандары 2015 жылы ондаған миллион теңге айыппұл кесілгенін алға тартып отыр. Былтырғы қаралған әкімшілік сотпен 2641 іс. Осы 2641 істі қарау барысында 17 миллион теңге әкімшілік айыппұл салынған және оның өз еркімен құқық бұзушылық жасаған тұлғалармен 14 миллион мемлекет пайдасына төленген. Осы дөңгелек үстелге қатысқандар өз кезегінде өздері жұмыс істейтін халыққа жаңалықтар түсіндіретін болады. Ал жауапты мамандар мұндай іс-шараларды алдағы уақытта тағы да ұйымдастырамыз деп тарасты. Шымкентте бүлдіршінге қатысты тағы бір келеңсіз оқиға тіркелді. Таяуда бала ертіп жүрген келіншек бүлдіршіннен айырылып қалған. Оқиға Республика даңғылының бойында Қол шағын ауданына жақын жерде болды. Шымкентке қарасты Қазығұрт шағын ауданының тұрғыны өзінің қызы мен облыстың Қазығұрт ауданынан қыдырып келген 5 жасар баланы ертіп серуендегі кетіп бара жатқан. Сол кезде қонаққа келген баладан көз жазып қалыпты. Мөлтек ауданы ше, Қазығұрт ауданы. Қол жақ тұрады ба? Осы уақытта тұрады. Сіз қайда тұрасыз? Мен микроны Қазығұртта тұрамын. Ол да микроны Қазығұртта тұрады, сіз де микроны. Мен ауданда мен Бұл әйелдің айтуынша, Шымкенттің жас қонағы жүр дегенді тыңдамай, артта қалың қырап келе жатқан. Сөйтіп адамдардың арасына кіргенде, артына бұрылса, бала қайда таппай қалған. Қырсығып тұрды ол бала ше, қырсығып тұрды нерде. Сонымен бұл кісі арап кетіп қалған, ана бала нерде тұрған. Оқиға орнына келген полиция қызметкерлері дереу рация мен әріптестеріне хабарласып, баланы іздеуді бастады. Баланың өзі қазір ауданда тұрады. Сол маңдағы куәлердің бірі баланы көргенін айтты, бірақ қайда кеткенін білмеймін деп отыр. Одан көрген жоқ мұны? Ана баланың машинасы айналасында. Жоқ, қайға қарай соңғы. Сонда қалай өзі білмей қалдым, сонша маған адам кетті, бірақ жүрген сары бала. Абырой болғанда бала аман есен табылды. Үлкеннен көз жазып қалған балақай пысық болса керек, өзі қонаққа келген үйдің мекен жайын шатаспай айтып, таксимен жеткен екен. Осылайша бұл оқиға тыныш аяқталды. Айта кету керек, күні кеше ғана Түлкібас ауданындағы Састөбе ауылының 5 жасар балақай жоғалып кетіп, оны алып кеткен көрші ауылдың әйелінің үйінен табылған болатын. Жалғыз табылды, үйге таксимен қайтып кетіпті ол пысық. Үйден бабушка звондап, не деп жауап берерін тұрсам, келді жандос, не істеген едім деп, апа жоғалтып алдым деп, таксимен келді деп үйге. Ашық аспан аймағы,
жарқыраған күн асты. Жерімізге нәр берген о заманнан кен байтақ даламнан елімнің ақ ниетін қабыл ал ұрпағым. Сейф Ломбард, құндылық қоры.